Алланың жердегі үй болған тағы бір мешіт Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты Қазақ ауылында соғылды. Мұсылманның жаратушысына құлшылық жасап, дұға қылатын қадірлі үйінің соғылуына ауыл жұртшылығы дән риза. Өйткені бұл ауылда бұрын соңды мешіт болмаған көрінеді. Бүгінде құрылғанына 80 жыл толып отырған аудан жылы өткен сайын дамып көркейіп келеді. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында елімізде де өңірлерде де түрлі әлеуметтік нысандар бой көтеріп ел игілігіне берілуде. Сордың ішінде сауапты да рахымды іске қол созған азамат мешіт соғып көптің алғысына бөленді. Міне құда қаласын мешітіміз құран оқылатын ғибадат жасалатын осы жерде жастарымызға жаңа айтып өткеніміздей Алланың кітабын үйренетін, ілім алатын, ілім ошағы болсын деп сенеміз. Алла разы болсын, осы мешіт салған әрбір кірпішінен бастап, осы мешітке көрік сыйлаған барлық азаматқа Алла екі дүниенің жақсылығын берсін, құрметті ағайындар. Әкімов Абжаппар ғажы өз қаржысына соғып берген Алла үйі көпшілікті қуанышқа бөледі. Сауапты істі қолға алған жаны жомарт жанға ауыл жұртшылығы ризашылығын білдіруде. Жұма күні ашылған мешітте алғаш рет намаз жамағатпен бірге оқылды. Перизат Қуатқызы, Нұрбол Қыстаубек, 77 News.